Абай Құнанбайұлы. Дұға. Өмірде оға түсіп кем кетігім, тұлағыш мінезің бар, жүрек, сенің. Сонда сенің отыңды басатуғын, осы өлең, оқитұғын дұғам менің. Ішінде бір қуаты барға ұқсайды, тірісіздің жаны сол айрылмайды. Қасиеті нәпісі желде есіп, қайнап тұрған ыстық қан салқындайды. Жаныңның ауыр жүгі жеңілгендей, көңілден кернеген кек кемілгендей. Болады жылауға да, сенуге де, жүректің басына у түңілгендей. Назарға. Мынау келген Назар ма? Ақсақалда ол азар ма? Сұрағынан бір ақтай, бермейді деп сазар ма? Мен боламын демеңдер. Мен боламын демеңдер. Аяқты алшаң басқанға, екі көзің аларып, құр қарайсың аспанға. Бір ғылымнан басқаның, бәрі де кесел асқанға. Өйткен адам жолығар, кешікпей-ақ тосқанға.